Бурабай курорттық аймағындағы ірі қонақүйдің 17 қызметкері астанышында. Қазір 9 адам жұқпалы аурулар ауруханасында жатыр. Қалғанының жағдайы қалыпты. Дәрігерлердің айтуынша, барлық науқасқа бактериялық ішек инфекциясы диагнозы қойылған. Қазір қонақүйдің мейрамханасына жоспардан тыс тексеру жүргізіліп жатыр. Из пищеблока. Қазір қонақ үйдің мейрамханасынан су, тамақ өнімдерімен шайындылардан 40-қа жуық сынама алынып зертханаға жіберілді. Алғашқы қорытындысы 3 күн аралығында белгілі болады. Басқа қызметкерлерін әзірге шағым түскен жоқ.